Құрметті сот мырза, мен өзімді айтып өтсем. Мен Қызылорда облысы Байқоңыр қаласында 1999 жылы өмір едім. Сол жақта мектеп бітірдім, колледж бітірдім, универ оқыдым. Сол жақта үйлендім. Неде карантинге байланысты бізде Байқоңырда жауып тастады. Сыртқа ішке кіре алмайтын жағдайға болды. Сонымен мен сыртқа қарай сыртқы қалаларды араладым. Ақтауға, Атырауда, Ақтөбеде, Астанада, арқақта болдым. Жұмыс бағы, мен жұмыс іздеймін деп. 2021 жылы қазан айында Алматы облысына келдім. Бастан астында құрылыс алаңдарында жұмыс істедім, әртүрлі жұмыстарда. Сонымен 90 айының бастағында 2021 жылы Алина Групп компаниясында жұмысқа орналасқан. Сол кезде енді баставатым жұмысқа орналасып. 31 күні жаңа жылға қарсы бізге демалыс бір 4 күн. 3 күні дейін демаламыз. Январдың, қаңтардың 4 күні жұмысқа шығамыз. Қаңтардың 4 күні жұмысқа барам, сол жақта ауырам, температурам көтеріледі. Жұмыста әбетке дейін жұмыс істеймін да үйге қайтып кетемін. Ол кезде мен жалғыз өзім тұратын. Сол үйге қайтып кетемін да 5 күні таңға уақытта бізге автобус алып кететін жұмыс жаққа қарай. Сол азанда ұйқыдан тұрғанда температурам көтеріліп, әлсіреп ауырдым, жұмысқа бара алмадым. Жұмыста бастықтарыма звондап ескерттім. Мен ауырып жатырмын, жұмысқа шыға алмаймын деп. Жұмыстағылар бастықтарым айтты жаңағыдай. Больницаға барып, болезнь астыр, сөйтіп барып келесің жұмысқа ораласың деп. Сол мақыл жарайды дедім, қалдым. Сонымен ұйықтадым. Түскі уақытта ояндым, ағам хабарласты. Жаңағы медиа көрсетілген аты жөні барлар, Тұрар кімді, Самұрат деген. Сол кісі хабарласып үй жаққа кел деді, ыстық шай іш, тамақ іш, үйде бол деп шақырды сол жаққа қарай. И 7-ші больница жақта жаңағыдай болезнь аштырам деген ойда болды негізінде. Сол жаққа қарай барып, ағам үйіне барам, ажынан 7-ші больницаға барам деп сондай оймен шыққам. Остановкаға бардым, остановкада автобус келмеді. Ары қарай Кенжехан базарына барып, сол жерден такси ұстадым да сол Қалқаман ықшамауданына қарай тарттым. Артынша қандай жағдай болды жаңағыдай. Жолда өртенген, жол жабық болды. Одан кейін такси жат жолдан тастап, ары қарай жаяу қатынадым ары қарай. Жолда көрген нәрсенің бәрін видеоға түсірдім, өртенген машиналарды. Ол не өртеніп жатқанын білмеймін. Ол кезде интернет істемейді, Каспи де істемейді. Сонымен жат жолда 7-ші больницаны өттім, сөйтіп екі адамды кездестіріп сол жерден көрген нәрсемнің бәрін айттым. Жаңағы телефонымда бейнетаспаны көрсеттім. Содан кейін әңгімеге тартты. Қазақпыз, анау мынау, барайық көрейік, қайтайық, не болып екен деп. Сол жерден жалғыз мен емес, қасымызға тағы 3-4 адам жиналды. Сонымен бізді машинаға сау уақыт кетеді, сол жерден мені қосып жібереді жаңағыдай. Неге? Шеру болып жатқан жерге, Төле бидің бойында. Сол шерудің ізінен жүре бердім. Баста сол менімен бірге келген кісілердің бәрі қасымда жүрген еді. Одан кейін таппай қалдым ол кісілерді. Ол Алматыда сол 2 ай бұрын ғана келгенмін осында. Жолды да білмеймін қалай қайтатын. Сонымен сол жерде еріп жүре бердім. Адамда ол жерде енді бірыңғай не емес. Әйел кісілер де болды, үлкен апалар да болды, аталар да болды. Сонымен жүре бердім солай. Сонымен сондай жағдай болды. Ал енді өзіме тоқталатын болсам, менің кішкентай кәмелет жасқа толмаған қызым бар. Қаңтардың 7-сі күні осы жылы 5-ке толды. Жасы 5-те қазір. Ал өзім 2008 жылы анамнан ерте айырылдым. Өзім нағашыларымның қолында өстім. Солардың тәрбиесін алдым. Сол айтарым соңғы сөзімде. Құрметті сот мырза, Қазақстан Республикасының Қылмыстық кодексінің 278 бабының 2-ші бөлігінде рақымшылық заңын қолдана отырып, 63-ші бапты қолдана отырып, бас бостандықтан айырмайтын жаза тағайындалуын сұраймын. Қазақстан Республикасының Қылмыстық кодексінің 269 бабының 3-ші бөлігінде қылмыстық істі тоқтатуыңызды сұраймын. Ақтоп сұраймын сіздерден.